Hello guys, my name is Diana and I'm your English tutor at AIPLUS. And today we will read very interesting text about arachnophobia. Do you know what is it? If you don't, we will learn together. Барлықтарыңызға сәлем балалар, менің есімім Диана және мен сіздердің AIPLUS республикалық білім беру орталығындағы ағылшын тілі пәнін беретін тренерлеріңіз боламын. Бүгін біз арахнофобия жайлы өте қызықты мәтінді оқитын боламыз. Оның не екенін білесіздер ме? Егер білмесеңіздер, бүгін бірге үйренетін боламыз. Всем привет, ребята! Меня зовут Диана, и я ваш тренер английского языка Республиканского образовательного центра AIPLUS. И сегодня мы прочтем очень интересный текст об арахнофобии. Знаете, что это такое? Если нет, тогда вы вместе узнаем. Let's review the quiz from the previous lesson. Ал енді балалар, сабақты бастамас бұрын алдыңғы сабақтың бақылауын бірге талқылайық. Итак, ребята, давайте рассмотрим срез с прошлого урока перед тем, как переходить к новой теме. Number 1. Which question word is used for asking about time? The right option is be, when. Бірінші сұрақ. Уақытты сұраған кезде қандай сұраулы сөзді қолданамыз? Дұрыс нұсқа be болады, when, қашан. Первый вопрос. Какое вопросительное слово мы используем, когда мы хотим спросить о времени? Правильный вариант будет be, when, когда. Number 2. I can't find my glasses. Where are they? The right option here is see. Екінші сұрақ. Мен өзімнің көзілдірігімді таба алмай жатырмын. Олар қайда? Қайда дегеніміз ағылшынша where деп аударылады. Осыған байланысты дұрыс нұсқа see болады. Второй вопрос. Я не могу найти свои очки. Где они? Слово где переводится как where, поэтому правильный вариант здесь будет see. Number 3. I wasn't listening. What did she say? The right option is B. Үшінші сұрақ. Мен тыңдап отырған жоқ едім. Ол не айтты? Не дегеніміз ағылшынша what деп аударылады, осыған байланысты дұрыс нұсқа be болады. Третий вопрос. Я не слушала. Что она сказала? Правильный вариант будет be, потому что слово что переводится как what. Number 4. To find out the reason for something, we usually ask a question that begins with why. The right option is C. Төртінші сұрақ. Бір нәрсенің себебін білу үшін біз why деп басталатын сұраулы сөзді қолданамыз. Why дегеніміз неге деп аударылады. Осыған байланысты дұрыс нұсқа C болады. Четвертый вопрос. Чтобы найти причину чего-либо, мы задаем вопрос, который начинается со слова why. Why переводится как почему, поэтому вариант C будет верным. The question number 5. How does it work? Just press the red button. The right option is C. Бесінші сұрақ. Бұл қалай жұмыс жасайды? Жай қызыл батырманы бас. Бұл жерде қалай дегеніміз how деп аударылады, осыған байланысты C нұсқасы дұрыс болып табылады. Пятый вопрос. Как это работает? Просто нажми на красную кнопку. Правильный вариант будет C, потому что how переводится как. The question number 6. When did you go to the shopping mall? I went there last week. The right option here is C. Алтыншы сұрақ. Сен сауда орталығына қашан бардың? Мен ол жаққа алдыңғы апта барғанмын. Дұрыс нұсқа бұл жерде C болып табылады, себебі қашан дегеніміз when деп аударылады. Шестой вопрос. Когда ты ходил в торговый центр? Я пошел туда на прошлой неделе. Правильный вариант будет C, потому что слово когда переводится как when. Number 7. What time is it? It is 5 p.m. The right option is B. Жетінші сұрақ. Егер біз уақытты сұрағымыз келсе, ағылшын тілінде сағат қанша дегенді біз what time is it деп қоямыз. Осыған байланысты дұрыс нұсқа бұл жерде B болып табылады. Седьмой вопрос. Который час? Сейчас 5 вечера. Правильный вариант здесь будет B, потому что what переводится как что и который. The question number 8. Where is the nearest mosque? It is behind the post office. The right option is A. Сегізінші сұрақ. Ең жақын мешіт қайда орналасқан? Ол пошта бөлімінің артында орналасқан. Дұрыс нұсқа бұл жерде A болып табылады. Қайда дегеніміз where деп аударылады. Восьмой вопрос. Где находится самая ближайшая мечеть? Она находится позади почтового отделения. Правильный вариант будет A, where переводится как где. The question number 9. Who is that old man? He is my uncle. The right option is D. Тоғызыншы сұрақ. Ана үлкен кісі кім? Ол менің ағам. Кім дегеніміз who деп қойылады, осыған байланысты дұрыс нұсқа D болып табылады. Девятый вопрос. Кто этот взрослый человек? Это мой дядя. Правильный вариант будет D, потому что кто переводится как who. The question number 10. There was a phone on the floor, so I picked it up and said, whose phone is this? The right option is C. Оныншы сұрақ. Еденде телефон жатқан, сондықтан мен оны көтеріп, мынау кімнің телефоны деп айттым. Дұрыс нұсқа бұл жерде C болады, себебі кімнің дегеніміз whose деп аударылады. Десятый вопрос. На полу лежал телефон, я его подняла и сказала, чей это телефон? Правильный вариант будет C, потому что чей переводится как whose. Before moving into the exercises, let's write down some new words. Reinforced – күшейтілген, усиленный. Focused –
Бағытталған, фокусированный, либо ориентированный. Emerged – пайда болған, появившийся. Constantly – үнемі, постоянно. Deliberately – әдейі, умышленно. Reluctantly – жақтырмай, неохотно. Immigrate – басқа мемлекеттен көшіп келу, эмигрировать, либо переселяться. Decline – төмендету, снижать. Expand – кеңейту, расширять. Faint – талып қалу, падать в обморок. Furry – үлпілдек немесе жүндес, пушистый либо мохнатый. Mind – қарсы болу, возражать. Rid – арылту, избавлять. Severe – қатал, суровый. Shiver – дірілдеу, трястись. To be terrified – қатты қорқу, быть в ужасе. In exercise number 1, you have to complete the following passages with the most appropriate choices. I will give you 5 minutes for it. Бірде видеоны пауз. Ал енді балалар, бірде-бір жаттығуында сіздер келесі үзінділерде жақсы сәйкес келетін нұсқаларды жазып шығу керексіздер. Оны орындауға 5 минут уақыт беремін. Видеоны паузаға қойыңыздар. Итак, ребята, в упражнении 1.1 вы должны заполнить следующие отрывки наиболее подходящими вариантами. На данное задание я вам дам 5 минут, поставьте видео на паузу. Facebook is the largest social network on the web in terms of traffic. Primarily focused on students, Facebook has been gaining market share constantly and more significantly a supportive user base nowadays. Since their launch in 2004, they have been able to obtain over 20 million users in the US alone and expand worldwide to other English-speaking countries with more to follow in the future. Facebook трафик көлемі бойынша интернеттегі ең ірі әлеуметтік желі. Бірінші кезекте студенттерге, бұл жерде біз студенттерге не істелген? Студенттерге күшейтілген Facebook немесе студенттерге бағытталған Facebook немесе студенттерге пайда болған Facebook болу керек. Осыған байланысты дұрыс нұсқа немесе ең сәйкес келетін сөз бұл жерде тек қана be болып табылады. Студенттерге бағытталған. Студенттерге бағытталған Facebook қалай нарықтағы үлесті жеңіп алады? Екіншісінде үнемі жеңіп алады, немесе әдейі жеңіп алады, немесе жақтырмай жеңіп алады. Осыған байланысты ең сәйкес келетін сөз ол үнемі. Енді осы сөздердің бәрін қойып, сөйлемді дұрыстап оқып шығайық. Бірінші кезекте студенттерге бағытталған Facebook үнемі нарықтағы үлесті жеңіп алады. Және ең бастысы қазіргі уақытта қолданушылар базасын қолдайды. 2004 жылы іске қосылғаннан бері олар тек ақш-та 20 миллионнан астам қолданушыны өздеріне қарата алды. Және әлемдегі басқа ағылшын тілді елдерде өз қызметін не істей алды? Нұсқаларда басқа мемлекеттен көшіп келе алды, төмендете алды, немесе кеңейте алды. Осыған байланысты тек қана сәйкес келетін сөз ол кеңейту болып табылады. Және бұл жерде сөйлем сонда толықтай былай жазылады. Басқа ағылшын тілді елдерде өз қызметін кеңейте алды, ал болашақта одан да көп нәрселерге қол жеткізеді болады. Facebook – крупнейшая социальная сеть в интернете по объему трафика. В первую очередь на студентов. Мы должны здесь поставить одно слово. Получается из вариантов усиленный на студентов, либо ориентированный на студентов, или вариант C – появившиеся на студентов. Получается здесь только слово ориентированный подходит. И предложение будет таким. В первую очередь ориентированный на студентов. Дальше. Facebook как завоевывает долю рынка. Первый вариант это постоянно завоевывает. Второй вариант умышленно завоевывает. Третий вариант неохотно завоевывает. И здесь подходящее слово только будет A, constantly, то есть постоянно. И получается, Facebook постоянно завоевывает долю рынка и, что более важно, поддерживает базу пользователей в настоящее время. С момента своего запуска в 2004 году они смогли получить более 20 миллионов пользователей только в США и расширить свою деятельность по всему миру в других англоязычных странах, а в будущем еще больше. In exercise 1.2, you have to fill the gaps with the words below. I will give you 5 minutes for it. Put the video on pause. Ал енді балалар, бірдегі жаттығуында сіздер бос орындарды төмендегі сөздермен толтырып шығу керексіздер. Оны орындауға 5 минут уақыт беремін. Видеоны паузаға қойыңыздар. Итак, ребята, в упражнении 1 и 2 вы должны заполнить пропущенные места приведенными ниже словами. На данное задание я вам дам 5 минут, поставьте видео на паузу. Number 1. The word furry describes something that has a lot of hair, like a cat or a rabbit. Жүндес сөзі мысық немесе қоян сияқты көп жүндері бар нәрселерді сипаттайды.
Слово «пушистый» описывает то, что имеет много волос, как кошка или кролик. Number 2. The word severe means very, very serious. Қатал деген сөз өте байсалды дегенді білдіреді. Слово «суровый» означает очень-очень серьезный. Number 3. If you don't mind something, then it isn't important to you. You don't particularly like or dislike it. Егер сіз бір нәрсеге қарсы болмасаңыз, онда бұл сіз үшін маңызды емес. Сіз оны ұнатып та ұнатпай да тұрмайсыз. Если вы не возражаете против чего-то, то это не важно для вас. Вам это не особенно нравится или не нравится. То есть вам без разницы. Number 4. When you faint, you can't stand up and you fall down, losing consciousness. It happens when you are very tired, very weak or very ill. Сіз талып қалған кезде тұра алмайсыз және құлап есіңізді жоғалтасыз. Бұл сіз өте шаршаған, өте әлсіз немесе қатты ауырған кезде болады. Когда вы падаете в обморок, вы не можете встать и падаете, теряя сознание. Это происходит, когда вы очень устали, очень слабы или очень больны. Number 5. When you are very, very frightened, you are terrified. Сіз өте қатты шошысаңыз немесе үрейленсеңіз, сіз қатты қорыққансыз. Когда вы очень-очень напуганы, то вы в ужасе. Number 6. When you don't want something, you can throw it away or get rid of it. Егер сіз бірдеңені қаламасаңыз, онда оны тастай аласыз немесе одан арыла аласыз. Когда вы чего-то не хотите, вы можете выбросить это или избавиться от этого. Number 7. When you feel cold or afraid, you shake all over or shiver. Сізге суық болса, немесе қорқынышты болса, сіз бүткіл денеңізбен қалшылдайсыз немесе дірілдейсіз. Когда вам холодно или страшно, вы дрожите всем телом или трясетесь. Before the next task, let's write down some translations of new words. Case – жағдай, случай. Unusual or uncommon – өзгеше, необычный. Especially – әсіресе, особенно. Brave – батыл, храбрый. Slide a piece of paper – қағаз парағын салу. Подсунуть лист бумаги. Totally, completely or utterly – толығымен, полностью. Horrible – өте жаман, ужасный. Creepy – қорқынышты, жуткий. Worry – уайымдау, волноваться. Guess – болжау, угадать. Pudgy – бюрототы құс, волнистый попугайчик. Believe – сену, верить. Decide – шешім қабылдау, решать. Irrational fear – иррационалды қорқыныш, сонда ақылға сыймайтын қорқыныш деген сөз. Иррациональный страх, то есть уму непостижимый страх. Suffer – азаптану, страдать. Cure – емдеу, лечить. Find out – анықтау, выяснить. Exactly – дәл, именно. Perhaps – мүмкін, возможно. Link – байланыс, связь. To be certain – сенімді болу, быть уверенным. Successful – сәтті, успешный. Hypnosis – гипноз. Mind – ақыл-ой, разум. Behavioral approach – мінез-құлық тәсілі, поведенческий подход. Touch – қол тигізу, трогать. Manage – шамасы келу, справиться. Hold – стау, держать. Appear – пайда болу, появиться. Realized – түсіну, понять либо осознавать. Eventually – ақыр соңында, в конце концов. Refuse – бас тарту, отказываться, либо отказаться. Insist – өз дегеннен көндіру, настаивать. Beetle – қоңыз, жук. Notice – байқау, заметить. In exercise number 2, you have to read the text. I will give you 15 minutes for it. Put the video on pause. Ал енді балалар, екінші жаттығуда сіздер мәтінді оқып шығу керексіздер. Оны оқуға 15 минут уақыт беремін, видеоны паузаға қойыңыздар. Итак, ребята, во втором задании вы должны прочитать текст, и на это я вам дам 15 минут. Поставьте видео на паузу. In the text, the author talks about a friend who struggled with her fear of spiders. At the end of the story, we will find out whether she managed to overcome her fear or not.
Мәтінде автор өрмекшілерден қорқумен күрескен досы жайлы айтады. Әңгіме соңында біз ол қорқынышын жеңе алды ма, әлде жоқ па білетін боламыз. В тексте автор рассказывает о подруге, которая боролась со своим страхом перед пауками. В конце рассказа мы узнаем, удалось ли ей преодолеть его или нет. In exercise 2.2, you have to write true or false in the following sentences. I will give you 5 minutes for it. Put the video on pause. Number 1. The narrator isn't afraid of spiders. It is false. He doesn't mind if he sees them outside, but if one comes in the house, he is afraid and tries to get rid of them. Бірінші, баяндамашы өрмекшілерден қорықпайды. Сонда әңгіме айтушы өрмекшілерден қорықпайды делінген. Бұл дұрыс емес. Егер ол оларды сыртта көрсе, оған бәрібір. Бірақ егер өрмекші үйге кірсе, ол қорқып, одан арылуға тырысады. Рассказчик не боится пауков. Это неверно. Он не против, если видит их снаружи. Но если паук заходит в дом, тогда он боится и пытается избавиться от него. Number 2. Narrator's friend is terrified of spiders. It is true. Әңгімешінің досы өрмекшілерден қатты қорқады. Бұл дұрыс. Друг рассказчика очень сильно боится пауков. Это верно. Number 3. When she sees a spider, she calls the police. It is false. When she sees a spider, she screams very loud, and her neighbors worry about her and they think about calling the police. Өрмекшіні ол көрген кезде полицияға қоңырау шалады. Бұл дұрыс емес. Өрмекшіні көргенде оның досы қатты айғайлайды, ал көршілері оны естіп, уайымдағандықтан полицияға қоңырау шалу туралы ойлайды. Когда она видит пауков, она звонит в полицию. Неверно. Когда она видит паука, она очень громко кричит, а ее соседи беспокоятся о ней и думают о том, чтобы позвонить в полицию. Number 4. The narrator's friend suffers from a phobia. It is true. Әңгімешінің досы фобиядан зардап шегеді. Бұл дұрыс. Друг рассказчика страдает фобией. Это верно. Number 5. She goes to see a specialist doctor. It is also true. Ол маман дәрігерге барады. Бұл да дұрыс болып табылады. Она идет к врачу-специалисту. Это тоже верно. Number 6. They use the behavioral approach to cure her phobia. It is true. Олар оның фобиясын емдеу үшін мінез-құлық тәсілін қолданады. Бұл дұрыс. Они используют поведенческий подход, чтобы вылечить ее фобию. Это тоже верно. Number 7. The psychiatrist shows her a spider that is not real. It is true. Психиатр оған өтірік өрмекшіні көрсетеді. Бұл дұрыс. Психиатр показывает ей ненастоящего паука. Это верно. Number 8. The behavioral approach doesn't work. It is false. It worked well on her because she stopped terrifying of spiders and even had a pet one. Мінез-құлық тәсілі жұмыс істеген жоқ. Бұл дұрыс емес. Бұл тәсіл оған жақсы әсер етті. Себебі ол өрмекшілерден қорқуды тоқтатып, тіпті үйде өз өрмекшісін бағып алды. Поведенческий подход не работает. Неверно. Данный подход хорошо сработал на ней, потому что она перестала их бояться и даже завела домашнего паука. Thank you guys for attention. Don't forget to learn new words and to do your home task. See you next time. Bye-bye.